Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге осындай футболочный материалдан чайниктің астына ілмек пен подставканы қалай тоқу керектігін көрсететін боламын. Ол үшін бізге қажеттісі ілмек, менде 4 номерлі, 3 мен 4-тің біреуін алсаңыздар болады таңдап. Одан кейін өткір қайшы керек және материал. Менде көріп отырғандарыңыздай осындай 3 түрлі түс материал шықты. Бұны мен арнайы сатып алған жоқпын. Бұл видеоны да сол үшін түсіріп отырмын. Мысалға сіздерде үйде келмей жатырған футболка немесе трико немесе сондай футболочный материал, көйлектер болады спортивный, сондайлар болса пайдаға асыру мақсатында түсіріп отырмын. Мысалға осылай дайындап аласыздар, барлығын шығарып, үйде керек емес нәрсені қарап, осындай футболочный материалдан барлығын осылай дайындап аласыздар. Содан кейін мысалға оны мынандай етіп лента қылып қиямыз. Менде жалпақтығы 2 сантиметр. Себебі матаның қалыңдығына қарадым. Қалыңдығы менде кішкене қалыңдау болғасын, былай созған кезде тым жіңішкеріп кетпеу керек. Міне екі жағы жиырылады да жіпке айналады. Сол кезде қатты жіңішкеріп кетпеу үшін мен 2 сантиметр етіп алдым. Енді сіздерде ол әртүрлі болуы мүмкін. Мысалға кейбіреуі жұп-жұқа болады, кейбіреуі қалың болады, Оны біздер тоқып келе жатырған кезде жіптерді бір-біріне қосамыз ғой, әртүрлі түсті болып әдемі болып шығу үшін. Сол кезде бәрінің қалыңдығы теңесу үшін, мысалға сіздердікі жұқа болып келсе материалдарыңыз, онда 3 етіп алсаңыздар болады, 2,5 қылып алсаңыздар болады жалпақтығын. Ал осындай қалыңы болса арасында, оны да бір-біріне қосып тоқи берсеңіздер болады, тек оны сәл одан гөрі жіңішкелеп етіп аласыздар. Бір-біріне созып, бүйтіп теңестіріп қарап аласыздар. Осылай, осы бағытпенен осылай толтырып, көп етіп қиып дайындап қоясыздар алдымен. Қиып болғаннан кейін бірге тоқитын боламыз. Бұл жерде енді өзінің тоқудың барысында қалай жалғау керек бір-біріне жіптерді көрсетпей, түймей, мысалға барлығын сол жерде көрсететін боламын. Мен әзірге осы барлық қалған маталарды қиып, осылай лента қылып дайындап болғасын бастаймын. Міне осындай етіп дайындап алдым, барлығын төгіп. Енді басқа түстер менде кішкентай материал болғасын, одан осындай қысқа болып шықты. Бұны тоқылған бұйымның шеттерін әдемілеуге, шашақтауға болады. Сол үшін бөлек қиып қойдым. Енді тоқып бастайық. Жіптің ұшын аламыз осылай. Айқастырамыз. Осылай 4 көз тізбектеп тоқимыз. 2 шықты, міне біріншісі, мынау екіншісі. 3. Қатты тартпаймыз, бостау етіп. 4. Міне. Соңғы жағын кішкене тартамыз да. Ең шеткі шалуменен біріктіреміз. Біріктіргенде міне. Жаңа жіптен былай іліп алып, бір-біріне былай өткіземіз. Міне. Бірікті. Енді мына шетін былай басып отырамыз, тоқымамен бірге тоқылып кету үшін, көрінбей. Жоғары қарай 3 шалу тізбектеп аламыз. Мен осындай әдісті пайдаланып жатырмын, себебі менің жібім қалың. Мынау биіктігі 3 шалумен, 1, 2, 3. Енді жіпті іліп алып, бір бас қосылған шалумен ары қарай жалғастыра берем. Міне. Алдыңғы біреуінен өтті, екіншісінен өткізесіздер осылай. Үшіншісінде біріктіреміз. Тағы да келесісі ортасынан мені өткізіп, мені 3 болды. Алдыңғы екеуінен өткізіп аламыз. Мені. Одан кейін үшіншісінен. Кішкене тығыздау болады, енді созылмалы материал болғасын, бірақ өте әдемі болып шығады. Одан кейін тағы да осылай жалғастыра береміз. Қашан мына ортадағы мына круг, яғни шеңбер толмайынша осылай тоқи береміз, жалғастырып. Мына жерде менде жіп аяқталып келеді, қазір біріктіруді көрсететін боламын, сол жерге жеткен. Жіптің шетіне жеттік, міне менде мындай қалды. Енді қалай біріктіреміз? Ол үшін мына келесі қосайын деп отырған жіптің ұшын сүйірлеп қиямыз екі жақты. Міне мынаяғынан және мынаяғынан. Осылай алып тастаймыз. Сүйірленген ұшты мына шетіне былай кіргізіп арасына былай біріктіреміз.
осылай ұстап отырып бірге тоқып жібереміз. Сонда ешқандай жалғау білінбей кетеді. Ұзындау етіп алсаңыздар да болады, енді қолға ілінетіндей етіп, яғни ұшын сүйірлей. Ол үшін ең шеткі шалудың астынан өткізіп, бір-біріне біріктіреміз. Міне, былай қосамыз. Міне, бірінші қатар бітті. Енді екінші қатарға өтеміз. Ол үшін бізге биіктік керек, бір шалу тоқып аламыз. Одан кейін ары қарай қарапайым әдіспен тоқуды жөн көрдім. Оңай болу үшін, міне, бірінші тұрған тізбектің астынан жіпті өткізіп алып, тағы да біріктірген сияқты етіп қосамыз. Міне, біріншісі тоқылды. Енді бізге бұл шеңбер жайылып отыру керек, үнемі былай көбейіп, былай бүрісіп қалмау үшін кішкене көбейтіп отыруымыз керек, шалулар санын. Сол үшін бір шалу тоққан жерден екінші шалуды тоқуымыз керек болады. Дәл осы жерден міне өткіздім. Екінші шалу. Міне, екеу тоқылды. Біреу, екеу. Енді келесінде бізге қажеті жоқ, себебі мына ортасы жақын болып тұр. Мына жермен мына екінші шалу өту керек жер. Бұл жерде біреуін тоқимыз тек. Осылай қарап отырасыздар, бұған ешқандай бір стандартпен тоқудың қажеті жоқ. Мінекей, ешқандай схема керек емес. Тек көзбен осылай бас қосып, яғни шалудың басын көбейтіп отырасыздар. Міне, біреу тоқыдық, енді келесінде тағы да екеу тоқимыз. Осылай жалғастыра бересіздер, қашан жіптеріңіз таусылғанша. Егер де әрбір қатарды өзгеше түстермен жүргізіп, әдемілегілеріңіз келсе, жаңағыдай қылып, жіптің ұшын бір-біріне біріктіресіздер. Біріктірген кезде сіздерге тоқу қиын болса, егер бұлай арасына кіргізіп отырған кезде де шығып кете берсе, бұлай жіпті ұшын ұштап қиып аласыздар, бағана көрсеткенімдей. Содан кейін бұны бір-біріне қойып, кішкене бұлай шиырып бұрап аласыздар. Бұрап алып, сосын тоқысаңыздар, бұл мықты болады, міне шықпайды, және ешқандай ұшы білінбей бетеп бұралып кетеді. Осылай соңына дейін тоқи бересіздер. Әрбір қатарда қажетінше осылай көбейтіп отырасыздар, жаңа көрсеткенімдей бір тесіктен екеуін тоқып. Егер де көбейіп кетіп жатса, тым иректеліп шеті, онда азайтасыздар қажетінше. Мысалға, осылай бір-бірден тоқып келіп, екіншеуден кейін екеуін тоқып деген сияқты, осылай алмастырып отырасыздар. Әдемі болып шығады, өзі осындай болып, қалың жіп болғандықтан. Ал енді екінші қатарды аяқтап қалдық. Осындай үлкейіп қалды. Биіктік үшін бір шалу тоқып алдық. Одан кейін бағанағыдай әдіспен қайтадан үшінші қатарды бастадық. Біреуін тоқыдым. Бұл жерде кішкене тығыздау болып тұр, себебі бағана бір тесіктен екі шалу тоққан жеріміз ғой. Сондықтан бұл жерде бір-бірлеп тоқып жіберемін, біреу етіп. Одан келесінде екеу етемін. Міне, біреу тоқыдым, енді екеу кетеді мына жерде. Керісінше. Бағана басында екеу еттім ғой, екінші қатарда. Енді мында үшінші қатарда керісінше біреуден бастаймын. Міне осылай тоқыла береді ары қарай. Енді екеу тоқыдым ба, енді біреу тоқимын мына жерде. Міне тоқымамды аяқтап бітіріп, жан-жағын шашақтадым. Осындай үлкен көлемді болып шықты. Чайниктің астына да ыссы табаның немесе ас табақтың астына да төсеуге болады. Шеттерін осындай етіп, қалған түрлі түсті жіптерден шашақтап шықтым. Шашақтау әдісі қиын емес, мені көріп отырғандарыңыздай. Осылай барлығын өткізіп байлап шықтым. Және бәрінде бірдей етіп ұзындықтарын қидым. Осылай әдемі болып шықты. Енді екі жағында төсесеңіздер болады. Мына жағында ешқандай түйіншік жіп, жалбырап тұрған ештеме жоқ, себебі бағанағыдай етіп ұштарын біріктірсеңіздер, тоқып отырғанда екі жағында төсеуге келетіндей тап-таза болып шығады екі жағы. Осындай әртүрлі әдіспен тоқылатын бұйымдарды келесі видеода да салып отыратын боламын. Ол үшін менің каналыма тіркеле кетіңіздер және ұнаса лайк баса кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.